Талдықорғанда дін мәселелері бойынша білікті мамандар даярлау жобасы аясында семинардың қорытынды жиыны өтті. Оқу курсы 2 күнге созылды. Басты мақсат салада тәжірибелі мамандар даярлау. Дін мәселесі өте өзекті тақырып, сондықтан осы саладағы ақпарда дұрыс әрі нақты жеткізу маңызды. Осы мәселеге баса назар аударған ұйымдастырушылар семинарға арнайы ораторлықты дәріс қосты. Жиында көпшілік алдында сөйлеу дағдылары мен діни экстремизмнің алдын алу бағытында лекция оқылды. Спикерлердің сөзінше қазіргі да теріс ағымға үгіттеушілер көп, жалған ақпараттарды насихаттайтындар да аз емес. Сол себепті жастар діни сауаттылықты жетілдіріп отыруы қажет. Ал сала қызметкерлері жат ағымға еріп кетпеуге қатысты үгіт насихатты жүйелі жүргізу керек. Ол үшін халық алдында сөйлеу мәдениетін қалыптастыруда басты міндет дейді мамандар. Қорытынды жиында дін саласындағы мемлекеттік саясатта жүзеге асыруға үлес қосып жүрген жастарға, психологтарға, тарих пәнінің мұғалімдеріне, имамдар мен бақ өкілдеріне сертификаттар табыстады. Данный семинар-тренинг проводится по всему Казахстану. Тренингке мемлекеттік қызметкерлер мен басқа да саланың мамандары қатысты. Бұл тренингтің басты мақсаты халықпен байланыс орнатып үйрену болатын. Мұндай тренингтер мемлекетіміздің дамуына өте үлкен үлесін қосады.